Шымкент қаласында COVID-19 ауруының ықтимал толқынына үш сценарий бойынша дайындық жұмысы жасалынған. Бүгінде шағарда А, Б, С жоспары бойынша 5416 төсек орнына дейін ұйымдастыруға мүмкіндік бар. Бұл туралы президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің алаңында өткен баспасөз брифинг барысында Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтенов мәлімдеді. Бүгінде Шымкентте 9 компьютерлік томография аппараты жұмыс істеп тұр. Жыл басында қалада 310 ИВЛ аппараты болса, қазір олар 612-ге жетті. 3 оттегі станциясы орнатылды. Бұдан бөлек арналған сұйық оттегіге 9 резервуар орнату жұмысы жүргізіліп отыр. Сонымен қатар, бүгінгі күні қаланың дәріханаларында коронавирусты емдеу үшін 1,7 миллиард теңге көлемінде дәрі-дәрмек қоры жасақталды. Жоспар бойынша 5416 төсек орнына дейін ұйымдастыру мүмкіндігі бар. Қалада жалпы қуаттылығы күніне 3550 тестке жететін 4 ПТР зертханасы бар. Жаңадан 100 жедел жәрдем автокөлігі алынып, автопарк толығымен жаңартылды. Жаңа колл-центр іске қосылды. Қоңырау қабылда қуаттылығы 1500-ден 3500-ға жеткізді. Ағымдағы жылы 6,4 миллиард теңгеге 7 медицина мекемелерін ғимараттарына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Ал материалдық техникалық жабдықтауға 6 миллиард 600 миллион теңге қаралды.